Сәлем, достар! Бүгін бізде Фатима екеуміз апортқа шықтық. Апортта жүрміз қазір. Ол жаңа ғана Минисодан заттар алды өзіне қажетті. Ал мен қазір Леонардо деген жерге бара жатырмын. Леонардоға барып заттар қарайтын боламыз. Не, Фатима? Тек қана екеуміз жүрміз. Иә. Ана жақта, а, айттым ғой, осы жақта прям ана жерден қарап есіме түсті. Кеттік. Короче, Леонардоға кеттік. Леонардо, Леонардо. Достар, бұнда өте көп заттар бар. Қазір мен сіздерге түсіре алсам, түсіремін, если түсіруге болса, конечно. Түсіруге болатын шығар. Вау. Да, любой зат бар. Ужас, достар. Мұнда барлығы бар ғой. Что это? Қазір енді мына жақтарда жүрміз, мына жақта, творческий жақта, осы жақта бір керек зат болса, алатын боламыз. Мұндай маған керек емес, себебі бұндайды үйде бар. Білмейтін шығарсыздар, да? Леонардоға келдік біз. Мамасымен сөйлеседі. Ламбро заказ бердік, енді күтіп отырмыз, то есть заказ беріп жатыр. Согымыз бар, мынау кофенікі, но бірақ біз сок құйып алдық. Қазір, короче, Фатима осындай заттар алды. Осыларға қазір распаковка жасайтын болады. Мен фонарик неғып қосып қойған. Ну, вспышка. Давай, істе. Минисодан алды. И бізде қасымызда шоколадтар бар. Мынаның ішінде чипсы, короче, барлығы бар. Рахаттанып жеп аламыз. Бірінші сен осыны распаковать етіп ал. Мынау, короче, блокнот та бізде. Қайде? Блокнот емес па? Бірақ емес. Ашылмай ма былай? Анда АСМР етіп ашқым келеді, бірақ осындай болады ғой. Пока видео тоқтатып қойшы. Достар, міне, әрең дегенде аштық осылай видеоны тоқтатып. Ана Фатиманың видеоны тоқтат дегенін естідіңіздер ғой. Енді әрең аштық. Вау, мынаны қараңыздаршы. Сен ананы алған жоқсың ба, не? Нені? Екіншісін? Мынаны таңдадың ба? Осы әдемірек болып көрінді, ана слишком қараңғы. Вот әдемі осындай. Бұның ішінде осындай заттар, короче. Планировать етесің. Вроде солай. Иә, планировать етесің. Ішінде бар еді ғой мынандай. Все равно десейші. Қандай? Мына планировать ететін ғой. Сенде де бар ғой. Үйде бар ғой андай. Райхан екеулерінікі. Не, о деген не ғой? Біз қазір осындай диванға келіп отырдық. Мороженое мынау менікі, Фатимада флеш и кола. Жаңа бургер жегенбіз. Бургер жеп, потом осы жаққа келдік төменге түсіп. Олигарх в списке топ-50 нашего Форбса. Окей, для вас мы всегда найдем время. Я думал, сегодня привозили тех, у кого самолеты. Готовь борт, завтра восстановите. Вот моя просьба вроде тоже простая. Ваша подпись, и все. А нет, оказывается, 10%.